Сәлеметсіз бе! Мен Оспанова Анар Қайратовна, туризм және сервис кафедрасының аға оқытушымын. Біздің кафедраның мейрамхана ісі және мейманхана бизнесі туралы айтқым келеді. Осы оқу бағдарламасы 2020 жылы өткізген рейтингте Атамекен рейтингі, НАР рейтинге бірінші орынға ие болды. Оқу барысында сіз қызмет көрсету технологиясы, электронды брондау жүйесі, бренд, кәсіпкерлік қызмет негіздері және тағы басқа кәсіби пәндермен танысасыздар. Әлем халықтарының тамақтану дәстүрлері және мәдениеті сабағын оқу барысында ЮНЕСКО тізіміне кірген тағамдармен таныса аласыздар. Сонымен қатар, бүкіл оқу кезеңі бойынша ағылшын, түрік және қытай тілдерін меңгере аласыз. Кәсіби практиканы Алматы қаласының қонақ үй индустриясының мекемелерінде ғана емес, сондай-ақ Түркия және Италияның үздік қонақ үйлерінде және мейрамханаларында өте аласыз. Оқытушы профессорлық құрамына келетін болсақ, сабақтарды нағыз бизнес практиктерден бастап беделді дәрежелі профессорлар сабақ береді.